Ал Павлодар облысы бойынша барлығы 688 кандидат ұсынылды. Оның 595-і тіркелді. Орташа есеппен бір мандатқа 3 адамнан келеді. Ең үлкен бәсекелестік екі округте. Ақсу қаласы мен Баянауыл ауданының учаскелерінде 6 адамнан тіркелді. Үміткерлердің басым бөлігі ер адамдар, 397 азамат. Олардың орташа жасы 42, ең жас үміткер 2003 жылы туған. Мәжіліс депутаттығына кандидаттардың көбі өзін-өзі ұсынғандар. Тіркеуден 12 адам өтті. Олардың арасында ең үлкені 76 жаста, ең жасы 29-да. Кандидаттардың басым бөлігі ер адамдар. 2023 жылғы 18 ақпанда сағат 18-де Қазақстан Республикасы парламентінің мәжілісін және барлық деңгейдегі мәслихаттардың депутаттығына кандидаттарды тіркеу кезеңі аяқталды. Павлодар облысы бойынша барлығы 688 кандидат ұсынылды. Оның 595-і тіркелді. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісін номер 23-ші бір мандатты сайлау округі бойынша 17 кандидат ұсынылды. 5 кандидат 5 саяси партиядан, 12 өзін өзі ұсыну тәртібімен, сонымен 12 кандидат тіркелді. 3 кандидат өз өтініштерін кері қайтарып алды. 2 кандидатқа қажетті құжаттары пакетін ұсынбауын байланысты тіркеуден бас тартылды. Ал облыстық мәслихатқа 53 үміткер бар. Қалалық мәслихаттарға 51 округ бойынша 215 кандидаттың 177-сі депутаттыққа үміткер атанды. Аудандарға тоқталсақ, 106 округ бойынша 353 адам депутат болуға ниетті. Елді мекендегі сайлау комиссияларының мәліметінше, мәслихатқа кандидаттарының 49-ы тіркелгенге дейін өз кандидатурасын қайтарып алған. Ал 36 азамат қажетті құжаттарды дұрыс өткізбеген. Орта есеппен бір мандатқа 3 адамнан келеді. Тек Ақсу қаласы мен Баянауыл ауданының учаскелерінде 6 адамнан тіркелді. Барлық тіркелген кандидатқа тиісті куәліктер берілді. Осылайша республикалық бюджеттен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне үміткерлерге 950 мың теңге, облыстық мәслихат кандидаттарына 550 мың, ал қалалық және аудандық депутат болуға ниет білдірген азаматтарға 350 мың теңге бөлінді. Айол Мархмужанов, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.